армысыздар дейміз, құрметті көрермендер. Біздің ең алдымен сіздерге бір қоятын сұрағымыз бар. Осы эфирімізді соңына дейін көріп, артынша өздеріңіздің пікірлеріңіз, ойларыңызбен комментарийді бөлісіп отырыңыздар. Егер де тағы да қосар, егер идеяларыңыз, ой-пікірлеріңіз, сұрақтарыңыз болса, дәл осы видеоның астына комментарий қалдырып, біздің каналдарға тіркеліп, лайк басып, бізге жазыңыздар, сұрақтарыңызға барынша жауап береміз. Келесі эфирде де жауап беруге тырысамыз. Ендеше бастайық. Жалпы Қазақстандағы жағдайдың не болып жатқандығын барлықтарыңыз да білесіздер. Былайша айтқан кезде атсалы медицина, сапасыз білім, оқуыңды оқысаң әрмен қаратай, жоғарғы білімді алмаға алғаннан кейін дипломың сандықтың түбінде жатады. Ешкімге керексіз жұмысқа тұру үшін де былайша айтқан кезде артыңда тіреуің болу қажет, танысың бар болу керек, танысы бардың шансы бар деген қазірше былайша айтқан кезде біздің ұстаным енді, халықтың ұстанымы, үлкен ұстанымы болып отыр. Бұл әрине өте дұрыс емес, бірақ та сонымен де не болса да әрмен қаратай халық осы күйде күн кешуде. Сонымен қатар, мына жалпы біздің барлығымыздың осы карантиннің салдарынан қаншама отандастарымыз жұмыссыз қалуы, бизнестердің банкрот болуы, көп балалы аналардың көмексіз қалып далада шырылдап жүруі, сонымен қатар сіздердің ат зарплаты, да зарплаты жүріп, кредит жабу үшін, тек қана тамақ үшін, киім үшін ғана жүрулеріңіздің барлығы ол мына сіздермен біздердің саясатқа қарай немқұрайлы қарап араласпауымыздың әсері. Солай ғой. Иә. Емек, осы біздегі Қазақстандағы туындап жатқан проблемалардың барлығын басын біріктіретін бір жай ол саясат, политика деп жатамыз ғой. Ал бізде Қазақстанда тек қана бір диктатор Назарбаевтың саясаты. Оның құрған жемқор саясатының кесірінен қазіргі осы проблемалардың барлығы соның кесірінен туындап жатыр. Жаңағы осы Назарбаевтың құрған жемқор диктатор жүйесінің Қазақстанды осындай нашар жағдайға жеткізіп отырған барлығын прекрасно білесіздер. Көрші жатқан Беларусь, Ресей, Қырғыз мемлекеттерінде не болып жатқанын білесіздер. Ол мемлекеттердегі жаңағы халықтың өзінің диктаторларына қарсы күресіп жатқанын көріп жатсыздар. Қолдап, лайк басып, жылы лебіз сөздеріңізді айтып, комментарий қалдырып жатсыздар. Өте керемет. Барлығы жақсы. Бұл дегеніміз біздің халықтың саясатпен айналысатындығы, қызығатындығының белгісі. Өйткені барлық жерде комментарий қалдырып отырады. Тағысын тағы дегендей. Дәл солай, біздің Қазақстанда да осы диктатор Назарбаевтың режиммен күресіп жүрген халықтың бар екенін білесіздер. Әр қалада, әр регионда кем дегенде жүздеген, мыңдаған белсенділердің бар екенін білесіздер. Осы диктатор Назарбаевтың жүйесін өзгерту үшін күнделікті эфир жүргізіп жүрген Мұхтар Әблязовтың бар екенін білесіздер. Оның өз жақтастарымен құрған оппозициялық қозғалыс ДВК-ның бар екенін білесіздер. ДВК-ның не ұсынып отырған программаларын да білесіздер. Қысқа ғана уақытта 4-5 жыл ішінде Қазақстанды кем дегенде Чехия, Польша, Латвия, Литва деген мемлекеттердегідей дәрежеге жеткізе алатындығын да білесіздер сол программаларды. 4 жыл ішінде Назарбаев айтқанда 2030-2050 емес. Иә. Қазақстандағы байлықтың біздің Қазақстанда қысқа ғана уақытта дамыған мемлекеттердің экономикасы дамыған, халықтың тұрмыс-тіршілігі дамыған мемлекеттердің қатарына жеткізе алатын білесіздер. Барлығын прекрасно білесіздер, түсінесіздер. Жалпы барлығы түсінеді мінекей білеттілік. Жалпы енді осы еліміздегі жағдайды өзгерту үшін әрмен қаратай сіздерге сұрақ мінекей. Сіздер не істедіңіздер жалпы? Өздеріңіздің елімізді өзгерту үшін, өзіміздің елімізді өзгерту үшін жалпы қандай әрекетке бардыңыздар? Осы сұраққа жауап берсеңіздер жалпы. Иә, осы мысалы айтып жатырмыз ғой, барлығы бар, барлығын прекрасно білесіздер деп. Сол өздеріңіздің, в первую очередь, өз өмірлеріңізді өзгерту үшін не істедіңіздер? Или соны жасауға деген не кедергі болып жатыр, осы видеоның астына комментарий қылып қалдырып, ойларыңыз болса, идеяларыңыз болса, оны жазып, сұрақтарыңыз болса, оны да жазыңыздар. Менің есімім Заманбек Тілеулиев, және Елдос Нәсіпбеков. Қазақтың қара домалақ қарапайым баласымыз. Назарбаевтың құрған жемқор жүйесімен келіспейтіндердің біріміз. Қазақстан демократиялық таңдауы штаб координаторы боламыз. Жалпы, біздің каналдарға тіркеліп, лайк басып, обязательно біздің видеомен бөлісіңіздер. Жалпы мына айтады ғой, в 21 веке быть невежеством это выбор каждого дейді. Себебі қазір 21-ші ғасыр ақпараттық заман,
қолымызда бұрынғыдай емес, белгілі бір ақпаратты табу үшін сонау кітапханаға барып, болмаса газет журналдар жинап жүрмейміз. Барлығы мынакей өзіміздің қолымызда тұрған телефон, болмаса ноутбукте. Google арқылы, я, Google в помощь дейміз. Интернеттен қарап өздеріңіз былайша айтқан кезде әлемнің озық елдерімен салыстырып қарасаңыздар, біз әлде қайда артта қалған шыны керек. Жалпы, мына Гарвард университеті ақыштың ішінде соның ғалым болған Эрики Чиновет деген. Соның зерттеуі бойынша әлемді прогресске жетелейтін жалпы мемлекеттің ішінде өзгеріске алып келетін 3-5% жалпы халықтың саны болады екен. Сол санның барлығын ол кісі кезінде 20-шы ғасырдан бері қарай бейбіт шерулердің нәтижелерін барлығын зерттеу арқылы келіп, нақтылы осындай қорытындыға келген екен. 1986 жылғы Филиппиндер, 2003 жылғы Грузия, 2018-дегі ғана болған Армения мысалға бейбіт шеру арқылы 2014-те Украина өзгерді. Иә, 2014-те Украина өзгерді жалпы. Жалпы мына біздің Қазақстанның өзінде алып қарайтын болсақ 18 миллион тұрғын, иә? 18 миллион тұрғының ішінен 3-5% шығып біздің билікті ауыстыру үшін нақтылы бізге сонымен қанша 300 мың адам жеткілікті. Yeah, әлемде мысалы осы ғалымдардың зерттеуі бойынша жаңа айтып отырмыз ғой. Сол мәселені алдыға сүйрейтін 3-5% болады деп. Оған дәлел жаңағы көп айтып жатырмыз. Армения өзгерді и так далее, барлығы өзгертіп жатыр. Барлығын прекрасно білеміз, көріп жатырмыз. Сол 3-5% бізде, мысалы, 500 мың мен 1 миллионның арасында 3-5% алатын болса, 18 миллионның ішінен. Сол 3-5% ол бізге 500 мың миллион емес, 300 мыңда жеткілікті. 300 мың егер адамды шығаратын болсақ, біз бейбіт түрде өзгерте аламыз. Билікті бейбіт түрде өзгерте аламыз. Ол үшін барлығымыз бірге іс-әрекет жасауымыз керек, саясатқа араласуымыз керек дегендей. Жалпы 300 мың осы халықты жинау үшін бізге. 300 мың адам, мысалға Астана мен Алматыда тым болмаса 100 мыңнан, қалған аймақтарда 100 мыңнан шығу үшін бізге не істеу қажет? Бізге ол үшін жаңағы мысалы айтып жатырмыз, 300 мың. 300 мыңды жинау үшін Алматы мен Астана қаласынан 100 мыңнан, қалған 100 мың әр региондардан 5-10 мыңнан шығу керек. Өздеріңіз ойлап қараңыздаршы, біз неужели 2 миллионнан асатын Алматыдан және 1 миллионнан асатын Астанадан 100 мыңнан адам шығара алмаймыз? Әрине, бәрі мүмкін. Ол үшін келесі қадамдар жасау керек. Тікелей эфирлер арқылы үгіт-насихат, жаңағы видеороликтер, листовкалар и так далее. Оның барлығы бар бізде. Оппозиционер политик Мұхтар Әбіләзов күнделікті эфирге шығып жатыр. Қазақстанның әр регионында, әр қаласында жүздеген мыңдаған белсенділер жаңағы эфирге түсіп, Instagram, Facebook-та халықтың жағдайы қандай болып жатыр, не болып жатыр, барлығын айтып жатыр. Бір сөзбен айтқанда бізде видеороликтер, жаңағы эфирлер, үгіт-насихат, активистер барлығы бар. Енді келесіде әлі қазақ тілде мен, Елдос барлығымыз шығып тұрамыз. Сол сияқты барлығы бар. Сол 300 мыңды жинау үшін бізге ұяшық құру керек. Яшықты құру үшін келесі қадамдар жасалу керек. Мысалы, бізден эфирлер барлығын айтып жатырмыз ғой. Енді сіздерден обратно екінші қадам ол сіздерден болу керек. Ячейка құру керек. Организованно жұмыс істеуіміз керек, әрекет етуіміз керек. Жалпы, яшық деп жатырмыз, ячейка деп жатырмыз. Ячейка ол өздеріңіздің сенімді деген нақтылы таныстарыңыз, достарыңыз, әріптестеріңіз, туыстарыңыздан құралады. Қазір бізге былайынан ұсыныстар түсет, бәлкім араларыңызда ячейка құра алмай жүрген жалғыз басты адамдар бар шығар. Солармен біз құрайық, бірігейік, ячейка құрастырайық барлығымыз деп. Олай болмайды. Ол біздің принципке мүлдем сай емес, себебі біздің принцип бойынша тек қана сенімді адамдар ғана болуға жет. Егер ұяшық құра алмайсыздар ма? Ұяшық құра алмаудың да себептері көп болады. Себебі ұяшық құру үшін шынымен де сіздер былайша айтқан кезде өздері үшін нақтылы сенімге келген, нақтылы түсінген адамдар. Осознанно келген адамдар, билікті өзгертулері керектігін түсінетін адамдар ғана солармен бірге аластар. Нақтылы сенімді деген. Әйтпесе, мысалға, жаңағы ячейканың айтып жатырмыз ғой, ячейка сенімді адамдарыңыздан құралу керек, одан кейін телеграмнан штабқа шығасыздар деп. Бірақ енді сұрақ туындайды. Ячейка не үшін керек бізге? Белоруссияда ячейкасы да шығып жатыр, Россияда ячейкасы да шығып жатыр деп. Иә, біздің Қазақстанда да олай шығуы мүмкін ячейкасыз. Сөзсіз. Само собой. Бірақ егерде сол шыққан адамдарды организованно не істеу керектігін, қалай істеу керектігін барлығын четкі білетін, организованно білетін адамдар болмаса, олар жаңағы Белоруссиядағыдай, пример көрсеткендегідей, Ресейдегідей, Далой царя, там,
«Долой Лукашенко», жай ғана «Шал кет» деп қана сондай лозунгтармен ғана жүреді. Ал егер сол ячейка құрылған, организованы қимылдайтын адамдар, не істеу керектігін білетін адамдар, сол шыққан жаңағы 100 мың адамды направлять етеді. Акиматқа, Алматыда, Ағордада, Астанада, Ағордаға барып, соны заполнять етемін деп. Барлығы мирный түрде болу үшін. Ол бізге, мысалы, осы 100 мың шығады ғой, 100 мың Астанадан, 100 мың Алматыдан 100 мың шығарған кезде, оларды организованы направлять ету үшін, кем дегенде Алматыда 1000 ячейка, Астанада 1000 ячейка болу керек. Ол 5-5000 адамнан, олар уже организованно шығатын адамдар. Пока біз қайда бір жоқ Бэтменді, пока бізге біреу келіп жасап береді деп жүре беретін болсақ, олай жүре береміз. Мысалы, комментарийларды қарап жатам, көбісі жазып жатады, Мұхтар Әблязов қазақша сөйлесе екен, и так далее, и так далее. Неше түрлі көп, сендер мынаны істеңдер, қазақша эфир түсіріңдер, қазақша видео түсіріңдер. Барлығы бар, қазақша программалар айтылған. Мұхтар Қабыл эфир жүргізіп жатыр, әркім өзінің шамасы келгенше жасайды деп жатырмыз ғой. Қазақ тілде мысалы, маған да саяси нелерге сөйлеу қиын. Сонда да саяси тақырып бәрін ішіне керек, ауыр, ауыр тіл бе, өте ауыр, өйткені біздің тілді атсталығы жіберген соншалықты ешқандай ақша қоймаған, дамытуға мүлдем ондай орта жасалмаған жоқ, ондай ертең жасалмаған, өйткені Назарбаевтың системасы, жемқорлық ол тек қана өзінің қалтасы үшін ғана жұмыс істейді. Халық үшін ешқашан жұмыс істемейді. Сондықтан біз қазірден бастап түсінуіміз керек, пока біз организованно қимылдамағанша билікті өзгерту қиын болады, мүмкін де емес. Сондықтан ячейка құрыңыздар, бізге хабарға шығыңыздар. Жалпы мінекей өзгерісті көп қалайды ғой. Өзгерісті қалау ол негізінде жеткіліксіз. Негізінде вообще жеткіліксіз. Yeah, жеткіліксіз білдім. Қалау жеткіліксіз. Өзгерту үшін ең алдымен өзгеру қажет өзімізге. Ал өзімізге өзгеру үшін әрекет ету қажет. Yeah. Ал әрекет осы ең алғашқы қадамымыз осы ұяшықтардан басталады жалпы. Мына эфиріміздің соңында енді нақтылы жастарға қарайынан. Иә, мысалы көп жастар айтып жатады, шүкір тәуба, ой қойш саясат біздікі емес. Біз саясатпен араласпаймыз. Көп жастардың мысалы бизнес істейтін мүмкіндігі жоқ. Жаңағы дипломдармен өз мамандықтармен жұмыс жасай алмайды. Өйткені қазіргі Назарбаевтың құрған системасы ондай мүмкіндіктердің барлығын жауып тастаған. Егер біз Назарбаев өлгеннен кейін бірдеңе өзгереді десек, біз глубоко ашыбаймыз. Себебі Назарбаев тонады ма? Оның артындағыларды тонап жатыр, әрі қарай тонай береді. Назарбаев өлсе оның қызы бар, олардың балашағасы бар, немерелері бар, тонай береді, тонай береді. Бір сөзбен айтқанда, ауруғаса да әдет қалмайды дейді ғой, оларға ақшаны тонау әдет болып қалған. Сондықтан құрметті жастар, ешқандай да смена режима, ешқандай да революция жастарсыз болмайды. Өте көп жастар бізде митингке бір рет шықтым түк өзгермеді ғой қоя берші деп. Мысалы сіздер егер бизнес бастағыларыңыз келсе или жұмысқа тұрғыларыңыз келсе, сіздер бір рет барып көресіздер де шықпаса ғой қойшы, болып мен жұмысқа тұра алмаймын, мен бизнес бастай алмаймын, мен ананы істей алмаймын, қолымнан түк келмейді десеңіздер, естісің қолдарыңыздан түк келмейді. Біз өзімізге мотивация беруіміз керек. Бір рет шықтық болмады ма, значит сұрақ қоюымыз керек. Неге болмады? Не үшін басқалар шықпады? Ол басқалар шығу үшін не істеймін, мен не істеуім керек, первый очередь деп. Бізде әбден сөгуге үйреніп қалған, алдыға бастап шықса болды, солардың артқа тартып былай, ой, сен қазақша сөйлемейсің, сен ананы істемейсің, мына айта берсең сылтау көп. Ақту шортан хамшайын сияқты жан-жаққа қарай тарта береді дейсің. Өзімізден бастауымыз керек, первый очередь. Құрметті жастар, егер де біз, мысалы біздің үлкен поколениеден сөйлесіп қарасаңыздар, сұрасаңыздар айтады, кезінде Назарбаев бізді алдап кетті, саясатпен қызықпадық. Только саясатпен қызығатындардан сұраңыздар, обязательно. Саясатты барлық жерде талқылағанбыз. Анализ жасай алатын ересек адамдардан. Анализ жасай алатын ересек адамдардан. Олардан сұрасаңыз айтады, сол кредит, балашаға сүйтіп жүрдім, бір сөзбен саясатқа қызықпадым, қазірде кеш емес. Қазір кеш деп ойлайды. Егер де біз болашақта тура солай жаңағы өкініп жүргіміз келмесе, біз болашаққа, біздің балашағамызға, ұрпағымызға шынымен де тәуелсіз демократиялық мемлекет қалдыруымыз керек. Ал ол үшін мына Назарбаевтың құрған жемқор жүйесін радикально құртуымыз керек. Мышленені кардинально өзгертуіміз керек. Тек қана сондай жағдайда ғана біз Қазақстанды алдыға алып шыға аламыз. Мысалы айтады, комментарийларға қарасаң, бізде әлі де сана-сезімімізде андай лидер керек, Бэтмен керек,
сондай керек та, например. Мұхтар Әбілязов жалғыз өзі Қазақстандағы билікті өзгерте алмайды. Қазақстандағы билікті біз халық болып өзгертеміз. Мұхтар Әбілязов ел досты, мен де барлығымыз Қазақстан халқымыз. Активно жаңағы Назарбаевтың құрған жемқор жүйесімен келіспейтін адамдардың біріміз. Сондықтан тек өзімізден бастауымыз керек. Өзіміз әрекет жасайтын болсақ, барлығы болады. Егер де ячейка құра алатын мүмкіндіктеріңіз болмаса, бізде қазір пост жазатын, қазақша, орысша пост жазатын чаттар бар, волонтерлар бар, видеоролик жасайтын волонтерлар бар, картинка жасайтын. Егер қолдарыңыздан ячейка құру келмесе, жаңағы көптеген белсенділер шығып жатыр, семьяларына көмек керек болып жатыр, ақшалай көмектесіңіздер. 1 миллион адам 500 мың мен 1000 теңгеден мысалы ақша жіберетін болса, 1 миллион доллар. Ол деген белсенділерге деген кәдімгідей көмек. Оппозицияны, иә, бір сөзбен оппозицияны финансировать етіп, полныйна билікті өзгертуіміз керек. Билік деген үлкен режимдік машинаға, бұл жеткен репрессиялық машинаға, бізге де халық болып жұмыс жасап, мінекей үлкен бір төтеп беретін машина құруымызға жет жалпы. Иә, Назарбаевтың қолында барлық не ресурс орналды. Ақша да, байлық та, судебный система, полиция и так далее. Барлығы соның қолында. Үлкен жаңағы машина. Оған қарсы тұратын бізде машина құруымыз. Ол машинаны құру үшін білесіздер. Мысалы, любой нәрсені бастау үшін ақша болу керек, адам болу керек, әртүрлі ресурс, адамдық ресурс, ақшалай ресурс и так далее. Там инструкциялар болып, не істеу керек, понимание, программа, оның барлығы бізде бар. Мысалы, көбісі айтады да, саясатпен біздің халық қызықпайды дейді. На самом деле, біздің халық саясатпен қызығады. Ол қызығудың бірден бір себебі, каждая кухняда болсын, әйтеуір бір абсурдайды дейді. Әйтеуір бір, ой, депутаттар ұрлап жатыр и так далее деген абсурдайды дейді. Ол, значит, саясатқа деген қызығушылық бар. Жай ғана қызығушылық жеткіліксіз. Біз саясатпен системен айналысуымыз керек. Қараңыздар, интернетқа кіріңіздер, телефондарыңызға. Біздің барлық материалдар әрмен қарата ең алғашқы қадамнан бастап, не жасауымыз қажет? Біздің бағдарламалардың барлығы ертең масса жинал билікті ауыстырғаннан кейін әрмен қарата қалай болады? Бізді жарты жылдан кейін не күтіп тұр? Әрмен қарата жарты жылдан кейін тағы да 4 жылда не күтіп тұр? Соның барлығы біз үшін өте айқын болады. Yeah. Мына біздің жалпы айтып жатыр, бағдарламаларды көбі білмейді де, көбі айтып жатыр, қазақшаға, орысша түсінбейміз, қазақшаға жет деп. Ол бағдарламалардың барлығын біз аудардық. Жалпы біздің өзіміздің қозғалыстың сұнып отырған форма жүйесі, басқару жүйесі, Назарбаев жүйесі кеткеннен кейін парламенттік жүйе. Ол жайында жалпы бағдарламалар, видеолардың барлығы дайындалған, эфирден кейін барлығын сілтемелерде қалдыратын боламыз. Иә. Yeah. Сондықтан құрметті жастар, егер ертең бізде қазіргі үлкен поколение сияқты өкінгіміз келмесе, қазірден бастап әрекет жасайық. Әрекет кішіден басталады. Осы видеоны жақындарыңызбен бөлісіңіздер, әр жүрген жерлеріңізде саясат жайлы айтыңыздар, әр халықтың ой-пікірін біліңіздер. Егер сұрақтарыңыз туындаса, идеялар болса, бізге хабарға шығыңыздар, ячейка құрыңыздар, біз түбі жеңеміз. Жалпы мына өзіміздің қорқынышымызды, өзіміздің сенімсіздігімізді жалпы тәубешілдік, шүкіршілік, қанағатшылдықпен жасырып өзімізді алдамайық. Бірігейік, ұяшық құрайық, билікті ауыстырамыз. Алға, Қазақстан!